5 günde 500 şakırım karulu küştördüğün sportçısı rekord ornattı. Ефрейтор Бауыржан Абдыхайым Қарағанды облысының Ақжал ауылынан ел ордаға дейінгі аралықта жүгіріп өтіп, алға қойған мақсатын сәтті орындады. Қазақстан рекордтар кітабының өкілі спортшының бұл марафоны айрықша екенін және бұл көрсеткіш олардың басылымына енетін растады. Енді әскери қызметші әлемдік рекордты бекітуге өтінім бермек ниетте. Әскери қызметшіні спорттағы тамаша жетістігімен Қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов құттықтады. Ол жеңісімді Қорғаныс министрлігіне және де отан қорғап отқан барша әскери қызметшілерге, офицерлерге, сержанттарға бәріне арнаймын. Және де өзімнің ұжымдастарым армия орталық спорт клубының бастығына. Және де өзімнің ұжымдастарыма үлкен рахметімді айтамын.